Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Өскемен қаласының іргесіндегі жаңа Согра кентінде медициналық орталық ашылды. Бұл нысан бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында бой көтерген. Өскемен Титан Магний комбинаты 1 миллиард 100 миллион теңге қаржы бөліп, орталық бар жоғы бір жылдың ішінде салынып бітті. Жаңа Согра кентінде 20 мыңға жуық адам тұрады. Енді олар бас ауыр балтыры сыдаса, жаңа орталықтың дәрігерлеріне қаралады. Сондай-ақ осы маңдағы Винная, Тарханка және Бобровка ауылдарының тұрғындары да осында келеді. Жаңа емдеу мекемесі ең озық үлгідегі медициналық құралдармен жабдықталып, келесі жылдың наурыз айынан бастап толыққанды жұмыс істей бастайды деп жоспарланған. Мұнда шипалы сазбен, марал мүйізі, пантымен және түрлі шөптермен емдейтін орталықтар да болады. 70-80% оборудованиелері келді. Қалғандары январьдың басында толық келеді. Врачебный амбулаторий дарды, осының ішінде болды. И КДП поликлиника, осы орталықтың ішінде болды. Панта лечебницы дейді, онда ашқалы жатырмыз. Тағы да, сонген шөппен емделетінде орталық болады, фитоцентр.